Қызылордалық өнерлі өрендер Тараз қаласында болған жас толқын байқауынан жүлделі оралды. Өнерлі оқушылардың басын біріктіріп, талантын шыңдауды көздеген аталмыш байқау алғаш рет ұйымдастырылды. Оған Қазақстанның барлық өңіріне және Өзбекстан мен Қырғызстан мемлекеттерінен талапкерлер қатысты. Байқауда 200-ден аса өрен 5 жанр бойынша сынға түсті. Сыр өңірінен байқауға аттанған қалалық мәдениет үйінің Сыр сандуғаштары үйірмесі мен өнер мектебінің 20 оқушысы жүлделі орындар мен арнайы номинацияларды иемденді. Ал көркем сөз жанры бойынша Ернар Мақсатұлы әр ән жанры бойынша Қарақат Базарбай гран-при иегері атанса, Айжан Мақсұтұлы Мақсұтхан мен Алпамыс Ескендір көркем сурет жанр бойынша жеңімпаз деп танылды. Байқау жақсы әділ өтті деп ойлаймын, өйткені енді жюрилерде жақсы білікті мамандар болды, и өнер көрсеткен балалардың да деңгейі жоғары болды. Жалпы өнер адамдарының мақсаттары ол тоқтамайды, жоспарлы түрде еңбек ететінін білесіздер. Осы сәуір айының аяғында осы Сыр сандуғаштарының есепті концертін береміз деп жатырмыз. Балалардың әрқайсының өздерінде әрқайсында әртүрлі қабілеттері бар. Оның ішінде ең ерекшелері енді бас жүлдеге ие болып отыр ғой. Әрқайсы көптеген өздерінің туындыларын апарды. Соларға қарап бағаланды. Және де сол жақта бір сурет салып, соны қосымша бағалады.